Самұрық Қазына акционерлік қоғамы компаниялар тобы атынан қайырымдылықтың бірыңғай операторы. Самұрық Қазына Траст қоры Қазақстан халқының әлеуметтік жағдайын жақсартуға бағытталған бірқатар әлеуметтік жобаларды қаржыландырып келеді. Денсаулық сақтау, спорт, білім, әлеуметтік осал топтағы адамдарды қолдау және өңірлерді дамыту сынды 5 бағыт бойынша ел игілігі үшін іске асырылған тың жобалардың арқасында бүгінде 1,5 миллион қазақстандық әлеуметтік көмек алып үлгерді. Ұрпақ саулығы мен дамуы басты назарда. Самұрық Қазына Траст қорының қолдауымен соңғы 3 жылдың ішінде инклюзивті қоғамды дамытуға бағытталған 15 оңалту, 14 ерте араласу және 5 аутизм орталығы ашылды. Соның арқасында 30 мыңнан астам ерекше бала тегін оңалтумен қамтылды. Я благодарю фонд Самрук Казна Траст, наших генеральных спонсоров, за предоставленную возможность развиваться нашим детям, за то, что они столько лет поддерживают наш фонд. Я просто благодарна. Спасибо большое. Это правда. Мы благодарим Самрук Казна за такой большой подарок, который снижает риск инвалидизации детей, улучшает прогноз и качество жизни детей. Это огромный вклад в будущее Казахстана. Хочу поблагодарить руководство акционерного общества «Самрук Казна» за то, что приняли решение подарить реанимобиль именно нашей больнице. Аймақтардағы білім беру жүйесі назардан тыс қалған емес. Оған Самұрық Қазына Траст қорының жастар орталықтарына тікелей көрсетіп жатқан көмегі айқын дәлел. Я просто могу сидеть и смотреть. И то же самое поставить на паузу, где-то что-то записать, где-то что-то снова повторить. Мен Сөйле KZ-пен қазақ тілін үйреніп жатырмын. Қазақ тіл маған жұмысқа керек. Мен қазақ тілін жақсы көремін. Коляскада отыратын өзіміз сияқты студент қыздар, ұлдар осы жерге келіп оқуға мүмкіндік алды деп ойлаймын. Самұрық Қазына қорына үлкен алғысымызды білдіреміз. Самұрық Қазына Траст қорына разылығымды айтамын. Соның арқасында қызымыз жақсы білім алып жатыр. 19 жылдан бері осы аула клубына келіп жүрміз. Көп балалы анамын, 3 балам осы клубқа келеді. Бұл әлеуметтік жобаны қолдап отырған Самұрық Қазына Трастқа үлкен алғысымды білдіремін. Бұл жерде біздің балаларымызға үлкен мүмкіндіктер келді. Балаларымыз достар тапты, жақсы-жақсы спорттарға қатысып, биік белестерден көрініп жатыр. Осындай мамандар жетіспей жатыр деп бұрын нететін еді. Қазір мамандар да толық. Рахмет көп-көп Самұрық Қазынаға. Бұқаралық спорт бағытын дамыту мақсатында ел аумағында атқарылған іс ауқымды. Еліміздің бірнеше өңірінде қауіпсіз, заманауи құрылғылармен жабдықталған спорт кешендері мен алаңдары салынып, халық игілігіне берілді. Ауыл тұрғындары өте қуанышты, өйткені ауылымызда мынау спорт алаңы ашылып, егер Құдай қаласа балаларымыз да бәрі өте қуанышты. Самұрық Қазына Траст қорының қолдауымен ел ішінде талай әлеуметтік жобалар жүзеге асты. Халықтың әл-ауқатын арттыруға бағытталған шаралар мұнымен тоқтамайды. Отандастардың жайлы өмірі ортақ абырой. Самұрық Қазына ұлттық әл-ауқат қоры. Біз ел игілігі үшін қызмет етеміз.